Каналға қош келдіңіздер. Лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Ғаламда не болып жатыр? Бүгінде рухани деңгейде ояну, жадын қайта еске түсіру кезеңі жүріп жатыр. Біз рухымызбен талай ғасырларды бастан өткерген жанбыз. Орта ғасырларда, әсіресе Европа жерінде қасиеті бар, рухы мықты, ерекше дарыны бар әйелдерді сиқыршы деп өртеп, зұлымдықпен жазалады. Бұл тарихтан белгілі. Солардың бірі қасиетімен елін қорғаған Жанна д'Арк та отқа жағылды. Бұл тек Европада емес, әлемнің түрлі жерінде болған зұлмат. Бірақ ең ғажабы, біздің түп тамырымыз сақ, ғұн, қаңлы мен түркі халықтары өмір сүрген далада мұндай қатыгездік болмаған. Себебі ол замандарда адамдардың төбесі де, жүрегі де ашық болды. Олар көкке, тәңірге табынды. Ұлы бір жаратушы бар екенін жүрегімен сезді. Біз бүгінде сол көне дәуірлердің, сол рухтарданбыз. Рух мәңгі, ал жын қайта-қайта туады. Карма мен иерархия заңдарына сәйкес көбіміз Европа жерінде өмір сүріп, сол қасиетті жандардың тағдырын бастан өткірдік. Қасиетіміз үшін отқа өртендік, қуғындалдық, қорлық көрдік. Сол естелік рухтың жадында жазылып қалды. Бүгінде көптеген қазақ әйелдерінің бойында ерекше қасиет бүлкілдеп тұр. Олар көріпкелдік, емшілік, рухани байланыс сынды қабілеттерге ие. Бірақ көпшілігі бұл қасиетін айтуға, бөлісуге қорқады. Себебі тереңде жатқан рухтың жадында баяғы қорқыныш, от, өлім, жалғыздық сақталған. Бүгін бұл ұғымдық қорқыныш рухтың жадынан, жаппай барлықтарынан өшірілді. Енді сіздер қасиеттеріңізді жасырмай жарқырап шығатын сәт келді. Рухыңызға батылдық берілді. Енді жүрекпен сезіп, өз жолыңызбен, сеніммен жүре аласыз. Бұл жаңа дәуірдің бастауы. Өмірде адам бәрінен айырылуы мүмкін. Сүйгеннен, баласынан, ата-анасынан айырылуы мүмкін. Мал мүлкін, денсаулығын, тіпті тәнін де жоғалтып алады. Бірақ біз бұл туралы рухтарымыздан сұрағанда, адам үшін ең ауыр жоғалту не дегенде, олар былай деп жауап берді. Адамдардың өз-өзін жоғалтуы, өзінің рухын жоғалтуы ең орны толмас қасірет. Қалғанның бәріне ем табуға болады. Бірақ рухынан айырылған адам жанын да, болмысын да жоғалтады. Сондықтан күнделікті күйбең тіршілікке, ашуға, ренішке, ұсақ-түйек уайымға бой алдырып, өзіңді жоғалтып алма. Өз рухыңнан, өз шынайы болмысыңнан алыстап кетпе. Себебі дәл қазір өзіңе қайта қауышатын кезеңде өмір сүріп жатырсыз. Жаныңды ізде, жүрегіңді тыңда. Себебі рухы оянған адам қайтадан тірілген адам. Енді санадағы қорқыныш жоқ, қорқыныш кетті. Санаңыз бостандықта, жүрек енді тыныш. Енді сіз және сіздің рухыңыз ғана. Ешкімде, ештеңеде араға түсе алмайды. Себебі рух сіздің шынайы жолбасшыңыз. Ол бәрін біледі. Сізден бұрын оянады, сізден бұрын сезеді және сізді үнсіз жетелейді. Сеніңіз, тыңдаңыз, ілесіңіз. Қалғанының бәрі өз орнына келеді. Шектеусіз өмір сүріңіз. Қоғамда ескі сана, ескірген шектеулер әлі де көп. Көпшілігімізді шаблонға салып қойған. Қасиетті адам бұлай сөйлеуге болмайды. Ана жаққа баруға болмайды. Ашуланба, мақтанба, өзіңді көрсетпе деп шексіз тыйымдармен шырмап тастаған. Бірақ егер ғаламды, өзіңді қасиетті терең зерттеп қарасаңыз, адамға бәрі де тән екенін көресіз. Иә, адам тірі жан. Ол қуанады да, шаттанады да, қыдырады да, ойланады да, кейде ашуланады да. Бәрі табиғи, бәрі өмір. Тек бірақ қағида бар.
өзіңе адал бол, жүрек таза болсын. Ешкімге зияның тимесе, өз жолыңмен емін-еркін жүре бер. Жақсылық ойлап, таза ниетпен өмір сүрсең, ешқандай шектеу жоқ. Өзіңді тоқтата бермеңіз. Өмірден қорықпаңыз. Қуаныңыз, бақытты болыңыз. Өз әлеміңізді өзіңіз жасаңыз. Өйткені бұл сіздің өміріңіз. Ал оны шын мәнінде тек өзіңіз ғана бақытты ете аласыз. Көк аспандай кең болыңыз. Ешкімнен ештеңені қызғанбаңыз. Бұл ғаламда бәрі ұлы жаратылыстың есебімен. Әр жанның өз несібесі, әр жүректің өз жолы, өз жарығы бар. Аспан ешқашан қызғанбайды. Ол бәрін қамтиды, бәрін баурайды. Адамның да жүрегі сондай кең болуға жаралған. Қызғаныш рухтың уы. Ол әуелі ішіңді кермеп, кейін күллі болмысыңды қараңғылыққа тұншықтырады. Біреудің бағы сенің көлеңкең емес, ол өзіне жағылған жарық. Жан дүниеңді кірлетпе, өз жарығыңды өшірме. Өйткені шын бақыт кеңдікте, риза болуда және өзіңе тиесілі нұрды қабылдай білуде. Барлық адам қызғаныш атты удың дәмін татады. Оны ішіп күйесің, ішің өртеніп айналаңа от шашасың. Жаның жанып көлеңкең үлкейеді. Бірақ бір сәттен соң бәрі басылады. Сонда барып түсінесің, бұл өзіңді ғана емес, жан жағыңды да улайды екен. Бірақ тумысынан кең, тумысынан таза адамдар да бар. Жүрегінде титтей де қызғаныш жоқ. Өз жолымен, өз ырғағымен, ешкіммен жарыспай, ешкімнен ештеңені тартып алмай, тек өзіне тиесілі нұрымен жүреді. Ондай адамдар өседі, олар ұшады, биікке емес, ұшады кеңдікке. Жүрекке бәрі сияды. Әр адамның жаны өзінше бір әлем. Біреудің жүрегіне теңіздің тамшысындай ғана жақсылық жасасаң, ол оны мәңгі жадында сақтап, жанында аялап жүреді. Ал енді біреу үшін мұхиттай мол жақсылықтың өзі түкке тұрғысыз. Еленбейтін сағым іспетті. Бұл жанның тереңдігі мен биіктігі, дейді ғаламдық даналық. Адамның рухани тереңдігі артқан сайын, оның биіктігі де өседі. Өйткені шын биіктік шексіз тереңдіктен бастау алады. Біздердің кейбіріміз жақсылықты тез ұмытып, жамандыққа ұзақ қадаламыз. Жақсы сөзден гөрі ауыр сөзді есте сақтап, жанымызды жаралайтын сәттерді қайта-қайта тірілтіп жүреміз. Алайда ғаламдық күштер былай дейді: өмірің жеңіл, жаның тыныш болуын қаласаң, жақсылықты есте сақтаңдар, жамандықты ұстамаңдар, жүректеріңді ауыр жүктен босатыңдар. Өмірдің терең мағынасы тек есте сақтау қабілетінде емес, нені есте сақтай білу қабілетінде. Сол үшін де таяз болмаңдар, терең болыңдар. Кешіре алатын, ұмыта алатын, бірақ жақсылықты ұмытпайтын деңгейде болыңдар.